биыл еліміз тәуелсіздік алып дербестікке қол жеткізгенімізге 30 жыл осы уақыт аралығында мемлекет аумағында әр бағытта көптеген маңызды оқиғалар мен өзгерістер болды әлбетте олардың қатарында өңірімізде орын алған және серпіліспен дамуға жетелеген жаңалықтар бар азаттық алғаннан бергі ел аумағындағы өзгерістер мен жаңалықтар семей өңірінен де көрініс табуы заңдылық әлбетте еліміз үшін үлкен мәнге ие оқиға мемлекеттік рәміздердің қабылдануы қаншама талантты да тәжірибелі суретшілер қатысқан зор дәрежелі байқаудың қорытындысы шығарылып туымыз бен ел бекітілді мың 1992 жылдың маусым айының төрті күні сол кездегі астанамыз алматы қаласында салтанатты таныстыру рәсімі өтті көп ұзамай көк байрағымыз бен ел таңбамыз еліміздің әр аймағындағы оның ішінде семей өлкесіндегі мекемелердің төбелері мен төрлеріне орнатылды 1993 тоғыз жылы қараша айында мемлекеттігіміздің тағы бір айшықты нышаны ұлттық валютамыз теңге айналымға енді осы жылы конституция қабылданған болатын ал 1995 тоғыз жылы қаңтар айында бүкіл халықтық референдум нәтижесінде жаңа конституция бекітілді 1991 тоғыз жүз жылы жиырма тоғызыншы маусым күні семей ядролық сынақ полигоны жабылды елбасының жарлығымен қырық жылдан астам уақыт жерімізге у шашқан аждаһа тоқтатылды зияны өлшеусіз зардабы орасан ядролық бомба деген қатерлі қаруды сынаудан бас тарттық бұл еліміз тәуелсіздігін жариялағанда қазақстанның бейбітшілік татулық сынды құндылықтарды басты орынға қоятын мемлекет екенін айқындайтын маңызды қадам болды екі мыңыншы жылы көп айтыла бермесе де өңіріміздің еліміздің тарихымен тікелей байланысы бар бір оқиға орын алды елбасы жарлығымен жабылған семей ядролық сынақ полигонының алаңқайларының аумағындағы соңғы штольня жойылды екі мың бірінші жылы түйемойнақ аралында өлімнен де күшті монументі бой көтерді әйгілі сәулетші суретші шота уәлихановтың жобасы бойынша салынған бұл ескерткіште өңір тұрғындарының семей ядролық сынақ полигонында болған жарылыстардан көрген қайғы қасіреті ғана емес бүкіл қазақ қалқының отарлық кезеңде тартқан азабы бейнеленген десек артық етпес 2009 жылы халықаралық антиядролық форум 2011 жылы халықаралық деңгейде ядролық қарусыз әлем форумы ұйымдастырылып ойнақ аралында тағы бір мазмұны бай ескерткіш бейбітшілік стелласы бой көтерді руханият пен ұлттық идеология саласындағы жұмыстардың үлкен бір үлгісі ретінде 1992 жылы абай журналының қайта жаңғыруын айтуға болады 1993 жылы абай музейі ғимаратының жанына ұлы ақын білім алған ахмет риза медресесі көшіріліп бәкелінді. ал 1994 жылы әйгілі Абай танушы ғалым қайым мұхамедханұлының абайдың ақын шәкірттері атты төрт томдық кітабы жарық көрді осы және басқа да көптеген шаруалар 1995 жылы бүкіл әлемдік денгейде юнеско көлемінде аталып өткен тойдың прологы іспетті Олы хакімнің туғанына 150 жыл толуына арналған бұл мерей тойдың аясында абай музейінің семейдегі басты кешенінің құрамына жаңа сәулетті ғимарат қосылып жидебайда абай шәкәрім кесенесі бой көтерді қазақстан дербестігін алғаннан кейін бірден руханият пен идеология саласындағы жұмыстар қарқынды түрде жүзеге асырыла бастады мысалы 1992 жылы сол кездегі семей және талдықорған облыстары аумағында қазақ жерін қалмақ басқыншыларынан азат етуге зор үлес қосқан білікті де білекті қолбасшы халқымыздың тарихында есімі алтын әріптермен жазылған дарабоз батырымыз қарагерей қабанбайдың туғанына 300 жыл толуына орай ауқымды шаралар ұйымдастырылды қабанбай батырға қатысқан тарихи шайқастардың реконструкциялық қойылымдары жасалды ата бабаларымыздан жеткен дәстүр бойынша ас берілді ұлттық рухты оятып ұлттық ойындарымызды тың серпінмен қайта жаңғыртуға септігі тиген той ел жігерін нығайтқаны анық 1997 жылы алаш орда үкіметінің құрылуына 80 жыл мұхтар әуезовтің туғанына 100 жыл толуына орай қаламызда алаш арыстары және мұхтар әуезов музейі ашылды ал 1998 жылы данышпан ойшыл шәкәрім құдайбердіұлының 140 жылдығы тойланды азаттық алғаннан кейін еліміздің экономикасы нарықтық сипаттағы капиталистік даму жолына түсті алғашқы жылдардан бастап жүргізілген мекемелер мен кәсіпорындарды жекешелендіру науқаны семей өңірінен де көрініс тапты бұрын мемлекет меншігінде болған ірі фабрикалар мен зауыттар негізінде акционерлік қоғамдар құрылып жұмыс істей бастады олардың қатарында қаражыра компаниясы силикат жауапкершілігі шектеулі серіктестігі шығыс қазақстан ұн құрама комбинаты семей машина жасау зауыты металлист ашық акционерлік қоғамы қазполиграф жауапкершілігі шектеулі серіктестігі сынды өндіріс ошақтары бар барлығы дерлік заманауи технологияларға негізделген нарықтық бәсекенің талаптарына сай өнім шығарып өңір тұрғындарын жұмыспен қамтып еліміздің өлкеміздің экономикасының дамуына үлес қосып келеді қазақстан егеменді ел атанған кезде экономикада ғана емес барлық салаларда оның ішінде бұқаралық ақпарат саласында либералистік қағидалар бірден кең етек жая бастады дәл осы кезде қаламызда бүкіл ел аумағында бірінші жекеменшік телеарнаның ашылуы ерекше жағдай десек артықтық етпес сөз қала халқы твк алты деп танитын телеарна туралы сондай ақ осы аралықта үш анық голос народа тағы да басқа көптеген басылымдар шыға бастады 1994 тоғыз жылы қазақстанның интернет желісіндегі ұлттық бас домені бекітілді бұл оқиғаның да семей қаласымен тікелей байланысты екенін айта кеткен абзал екі мың жылы қазақ тілді жеке меншік ертіс өңірі газеті ашылды тәуелсіздік алғаннан бергі еліміз бен өлкеміздегі оқиғалар мен жаңалықтар нұрсұлтан назарбаевтың есімімен тығыз байланысты осы себепті көрмеміздің бір тарауында елбасының семейге келгендегі суреттері мен кітаптарын қамтып отырмыз 1992 жылы мамыр айының жетісі күні қазақстан республикасының қарулы күштері құрылғаны мәлім осы жылдың қараша айында бастапқыда құрамына сол кездегі семей шығыс қазақстан қарағанды талдықорған облыстарындағы әскери бөлімдер енген бірінші армиялық корпус ал екі мыңыншы жылы соның негізінде қазіргі шығыс қазақстан және павлодар облыстарының әкімшілік аумағын қамтитын шығыс өңірлік әскери қолбасшылығы құрылды оның штабы 1992 жылдан бері семей қаласында орналасып келеді өңіріміздегі білім саласында 1991-96 жылдар аралығындағы жаңалықтардың қатарына қазақ түргі лицейі яғни қазіргі білім инновация лицейі мен болашақ офицерлерді оқытатын жасұлан ерлер лицейінің ашылуын жатқызуға болады 2009 мың жылы семейде назарбаев зияткерлік мектебі ашылды құрылғанына он екі жыл ғана толса да аталмыш мектеп білім беруде үлкен көрсеткіштерге жетіп зор жетістіктермен танылып келеді спорт саласындағы жетістіктердің басы деп спартак футбол командасының атауы елімай деп өзгертіліп мың жылы ел чемпионы атануын айтуға болады 1995 тоғыз жүз жылы елімай клубы біріншілікті фаворит болып бастап турнир қордындысы бойынша қарсыластарынан оқ бойы озып шығып кубок пен супер кубокты де еленді. 1998 жылы Елімай клубы жеңістерінің тізбегін жалғастырып оза шауып ел тарихында үш мәрте чемпиондыққа жеткен алғашқы команда атанды 2003 жылы спартак стадионы уефа стандарттарына сай реконструкциядан өтсе 2013 жылы қазақстан футболының 100 жылдығы тойланды тәуелсіздік алғаннан кейінгі жылдары семей өңірінің денсаулық сақтау саласында да қажетті өзгерістер жасалды азаматтарға көрсетілетін медициналық қызмет сапасын жетілдіруге бағытталған реформа аясында отбасылық дәрігерлік амбулаториялар құрылған еді нақтырақ айтқанда мұндай мекемелер семей қаласында 1996 жыл ашыла бастады сондай ақ ядролық сынақтардан зардап шеккен тұрғындарды сауықтыру бағытындағы жұмыстар жанданып семей ауруханаларына донорлық көмек жасалды мысалы жапондық жайка агенттігінің заманауи қондырғылары ақысыз орнатылды денсаулық сақтау саласының дамуына оң әсерін тегізген егілікті істердің арғарайғы тізбегі мынандай 2011 жылы семей жоғары технологиялы радиациялық онкология медицина орталығы салынуы тиіс бес қаланың қатарына кірді 2012 жылы алғаш рет жүрекке ашық ота жасалды 2016 мың он алтыншы жылы шетелдік меценаттардың қолдауымен хоспис ашылды 2019 жылы қаламызда гибридті ота бөлмесі ашылды екі жылы ядролық медицина орталығы ашылды елімізде 1990 жылдардың 2 жылдардың екінші жартысында республиканың әкімшілік аумақтық құрылымын жетілдіру бойынша реформа қолға алынған болатын 1997 жылы президент жарлығымен семей облысы таратылып шығыс қазақстан облысының құрамына енгізілді 2007 жылы маусым айының 21 күні өлкеміздің тарихында орны бөлек оқиға болды қаламызды семей деп атау туралы президент жарлығы жарияланды құжатқа қол қояр алдында елбасы өлкемізге жасаған сапары барысында халықпен кездесіп қала атауының қазақы нұсқасының бекітілуінің негіздемесін айқындаған еді еліміздің рухани астанасы деген бейресми мәртебеге ие шаһарымыздың қайта аталуы отарсыздану яғни деколонизация және десоветизация бағытында жасалған маңызды қадам десек те болады еліміздің білім беру саласында жүзеге асырылған реформалар аясында өңірімізде әртүрлі деңгейдегі жекеменшік оқу орындары ашыла бастады олардың қатарында қазақ инновациялық гуманитарлық заң университеті яғни қазіргі Алихан бөкейхан университеті қайнар университеті сынды білім ошақтары бар сондай ақ семей мемлекеттік педагогикалық институты зооветеринарлық институт технологиялық институт сынды оқу орындары 1993 жылы шәкәрім есімін иеленген университеттің құрамына біріктірілді 1998 жылы қаламызда ертістің екі жағалауын қосатын жаңа үлкен көпірдің құрылысы басталды екі мыңыншы жылы салынып бітіп қолданысқа берілген көпір қаламыздың сәулетіне сән қосқан архитектуралық мақтаныш болуымен қатар өңіріміздің республикамыздың экономикалық дамуындағы маңызы зор көлік қатынасының жүк тасымалы мен жолаушы тасымалы көлемінің артуына ақпал етіп қана қоймай халықаралық ауқымда трансконтиненталдық мәңге ие нысанға айналып отыр еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін басталған мемлекет иелігіндегі кәсіпорындарды нарықтық қатынастар талабына сай жұмыс істейтін жекеменшік өндіріс ошақтарына айналдыру бағытындағы шаруалар жалғасын тапты роза жауапкершілік шектеулі серіктестігін семей цемент жабық акционерлік қоғамын құрамалы темір бетон өндірістік бірлестігін сем спецснап жауапкершілігі шектеулі серіктестігін осы қатарға жатқызуға болады семей автоқұрастыру зауыты жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2000 2000 жылдардың басында құрылған бойда оңтүстік корея республикасының әйгілі deo компаниясымен бірлесіп қаламызда deo бас маркалы автобустарды құрастыруды қолға алды халықаралық деңгейде қанат жайған әлемдік алпауыттың өз технологиясымен бөлісіп өңірімізде осы бір маңызды саланың дамуына үлес қосуға шешім қабылдауы еліміздің өлкеміздің экономикалық өндірістік әлеуетіне зор сенімнің белгісі іспетті 2021 жылы қаламызда ірі май зауыты ашылды ертеден еліміздің рухани орталығы болған семей қаласында 1996 2001 жылдар мәдениет саласындағы жаңалықтарға жол ашты десек болады ұлттық театр өнері бастау алған өлкемізде 1999 жылы дариғай жастар театры құрылды бұдан бөлек бұрыннан жұмыс істеп келе жатқан өнер ордаларында жаңадан ансамбльдер мен орталықтар ашылып жұмыс істей бастады 2000 жылдары елбасы нұрсұлтан әбішұлы назарбаевтың ұсынуымен халқымыздың өткенін байыптап терең зерделеуге бағытталған мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы қолға алынды маңызды құжатта көрсетілген мақсат міндеттер аясындағы жұмыстар семей өлкесін айналып өтпеді оның жарқын мысалы ретінде 2006 жылы қаламыздағы көне ғимараттардың бірі тарихи ескерткіш қос мұнаралы орталық мешітке реконструкция жасалуын айтуға болады еліміз егемендік алғалы бері республика аумағында өңірімізде ұлттық спорт түрлерін халықаралық деңгейде насихаттау мүмкіндігіне ие болғанымыз мәлім мысалы қазақ күресінен қазақстан барысы еуразия барысы әлем барысы сынды түрлі дәрежедегі жарыстар ұйымдастырылып келеді осы спорттық бәсекелерде өңірімізден шыққан палуандардың жеңімпаз атануы өлкеміздегі қазақ күресінің даму қарқынын әйгілеп тұр көрмеде әлем чемпионы дәулет тұрлыханов сынды әйгілі спортшының және оның ізін басқан күрес шеберлері айбек нұғымаров пен мұхит тұрсынов сияқты палуандардың жеке заттары ұсынылып отыр егемендік алғаннан бері семей өңірінде спорт саласын дамытуға бағытталған жұмыстар жүргізіліп есімі өлкемізбен байланысты даңқты чемпиондарды насихаттауға бағытталған шаралар атқарылып келеді атап айтқанда 2016 жылы салынған спорт академиясына 2019 жылы қазақтан шыққан тұңғыш олимпиада чемпионы жақсылық үшкембіровтің есімі берілді еркін нарықтық қатынас жеке кәсіп деген ұғымдар ауыл шаруашылығы саласында айналып өтпегені мәлім еліміздің барлық аймақтарындағыдай семей өлкесінде де ұйымдастырушылық қабілеті бар табысты еңбекке ұмтылған азаматтар жеке шаруа қожалықтарын ашып жұмыс істеуге кірісті солардың бірі агрофирма приречная жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өз жұмысында техниканың озық түрлері мен жер өңдеудің көкөніс пен мал өсірудің жаңа технологияларын қолданатын шаруашылық өңірдегі ірі азық түлік өндірушісіне айналып отыр бұл шаруа қожалығы елімізде бірінші болып картоп өсіруде голландтық әдістерді қолданысқа енгізді көрмеде сондай ақ қаламыздағы көліктік инфрақұрылымның жаңғыртылуы мен жаңа нысандардың салынуына арналған тарау бар бұл бөлімде көрсетілген жаңалықтар ғұлама абай тұлғасымен байланысты 2018 жылы әуежай реконструкциядан өтіп 2020 жылы оған қазақтың бас ақынының есімі берілді ал 2021 жылы абай атындағы жаңа мешіттің құрылысы аяқталды руханиятымыз бен ұлттық идеологиямыз үшін маңызды іс ұлыларымызды ұлықтау қазақтың бас ақынының есімімен шектеліп қалмады кеңестік дәуірде шығармаларын жариялауға тіпті есімдерін атауға тыйым салынған қайраткерлеріміздің туындылары жарық көріп халқымызға сіңірген еңбектері дәріптеле бастады 2008 жылы орталық саябақта данышпан шәкәрім құдайбердіұлының мүсіні орнатылды тура сол жылы еуропа сахнасында ұлтымыздың музыкалық шығармаларының көркемдігін паш еткен күміс көмей -күмі әнші әміре қашаубаевтың бюсті ашылды 2002 жылы желтоқсан айында халық қаһарманы 1986 тоғыз жылы тоталитарлық режимге қарсы ұлттық сана сезіміміздің серпілісіндей болған жел 90 оқиғасына қатысқан қайрат рысқұлбековтың құрметіне ескерткіш орнатылды 2004 мың жылы семейдің бас -темір жол бекетінің аумағында қарыкерей қабанбай батырдың мүсіні орнатылды 2010 мың жылы қаламызда белгілі ғалым Абай абайтанушы қайым мұхаметхановқа арналған ескерткіш ашылды мазмұны үлкен кешендеуге татырлық ескерткіш алаштың соңғы тұяғы атанған тұлғаның тағдыры мен болмысын сипаттап қана қоймай әлихан бөкейхан ахмет байтұрсынұлы міржақып дулатұлы мұхтар әуезов сынды қайраткерлерімен рухани байланысын әйгілеп тұрғандай орналасқан жерінің сакральды мәні бар алаш көсемдерінің ұлт мүддесі үшін күрес жолындағы темірқазығы болған ұлы ойшыл дана абай көшесінің бойында 2017 жылы алаш көсемі әлихан бөкейханның еңселі ескерткіші ашылды халқымыздың мүддесі үшін күрескен сол іске бүкіл ғұмырын арнаған қайраткеріміздің биік тұғырлы бейнесі оның қазақтың асығы алшысынан түссе деген тілегін айғақтап тұр 2019 жылы қаламызда ұйымдастырылған мәдени шаралардың ауқымдысы қазақ киносының анасы атанған белгілі театр және кино актрисасы әмина өмірзақованың туғанына жүз жыл толуына арналған театр фестивалі мерейтой аясында көрмелер мен түрлі концерттік жиындар да өткізілді 2020 жиырмасыншы жылы ғұлама ойшыл абай құнанбайұлының дүниеге келгеніне 175 жыл толуын кең көлемде атап өткеніміз мәлім өзге де шаралардың аясында абай әлемі сериясы бойынша кітаптардың жарық көруі абай есімімен байланысты ғимараттарға реконструкция жасалуы абай ұлдарымен ескерткішінің ашылуы бар көрменің кезекті тарауының алғашқы бөліміндегі фотосуреттер мен мәтін жоғарыда айтылған екі ауқымды мерейтой жайында баян етеді қаламыздағы құрылыс саласының дамуы туралы айтқанда 2011 жылы салына бастаған бүгінде қанат жайып өсіп келе жатқан қарағайлы ықшам ауданы ойға оралады көрмеден сол шағын ауданда бой көтерген үйлер мен сән салтанаты келіскен архитектуралық нысандардың суреттерін тамашалай аласыздар тәуелсіздік алғаннан кейін төл тарихымызды зерделеп өзіміздің өткенімізді азат ел көзқарасы призмасы арқылы зерттеу мүмкіндігіне ие болдық бұл бағытта жеткен жетістігіміз ашқан жаңалығымыз көп халқымыздың тарихының тереңнен тамыр тартатынын айғақтайтын қонды жәдігерлер де жетерлік солардың бірі 2003 -ші жылы шілікті жазығынан табылған шілікті алтын адама. ата бабаларымыздың мәдениеті мен өркениетінің аса жоғары дәрежеде дамығанын айшықтайтын археологиялық жәдігердің көшірмесі көрмеміздің көркі болып тұр